Аймақтық әдеп кеңесінде Ұлытау ауданы мен Бұқар Жырау аудандарындағы шенеуніктердің келеңсіз істері қарастырылды. Онда мердігер компания белгіленген мерзімде тиісті жұмысын аяқтамаған. Алайда құрылыс бөлімінің басшысы Жұматай Әлиакбаров қаржыны ол мекемеге толығымен аударып жіберген. Ал Бұқар Жырау ауданында қызметті құзыретін асыра пайдаланған үш шенеунік те жауапқа тартылып, амнистияға іліккен. Айта кету керек, жауапсыз мамандар кейінде мемлекеттік қызметте қалған. Ұлытау ауданы Алғабас ауылдық округіне қарасты ауылда Азистрой құрылыс компаниясы мектеп салуға және осы аудандағы Тайжанов көшесінде салынып жатқан 10 үйге коммуналдық инженерлік жұмыстар жүргізуге жергілікті атқарушы билікпен келіскен. Мердігерлер тиісті жұмысты аяқтамаса да аудандық құрылыс бөлімінің басшысы Жұматай Әлиақпар ол компанияға қаржын толықтай аударып жіберген. Ал ауылдағы балалар әкімдіктің тар ғимаратында сабақ оқуда. Жұматай Әлиақпар прокурорлар іс қозғаған соң ғана жауапсыз компанияның үстіне сотқа арызданған. Жасалған шарттардың міндеттемелерін орындамаған үшін Азистрой сервис жауапкершілік серіктестігінен шарттың толық сомасы 0,1% тұрақсыздық айыбын өндіріп алуға және мердігерді мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп тану туралы талап арызбен сотқа уақытылы жүгінбеген. Осы жай анықталғаннан кейін 45 миллион ғой, соның 15 миллион қазір одан да көп жұмыстары істелді. Жалпы мектеп бітіп тұр, қалған жұмыстары есік алдын абаттандыру, яғни қоршауын орнатып жатыр қазір, есік алдын сол асфальттау жұмысы қалды. Сондай ақ мұндай істер жылда-жылда қайталанып келген. Әдеп кеңесінің мүшелері Жұматай Әлиақпаров бастаған жұмысын аяқтасын деп келісті және бірауыздан қызметіне сәйкес емес деген тәртіптік жаза тағайындады. Келесі жол осындай шағым түссе аудандық құрылыс бөлімінің басшысы жұмыстан шығарылмақ. Ал Бұқар Жырау ауданында үш шенеунік қызметтік құзыретін асыра пайдаланып қылмысты болған. Алайда олар кейінде де мемлекеттік қызметте қалған. Бізде осы коррупциямен елдер қылмыстық іс қозғалады, одан ары қарай жұмысы жүре береді. Ал енді түсіндіріп көріңіз ме жай адамдарға осы мәселелердің бәрін? Қалай жұмыста қалды? Бұқар Жырау ауданы әкімінің айтуынша екі қызметкер облыс әкімдігінен ауысып келген, ал үшінші шенеунік ол іс бойынша 2004 жылы айыпталған, дегенмен әлі де ақталу үстінде. Ал бұл іс қайта қозғалғанда ғана анықталған. Егер олардың қылмыстары дәлелденсе, жайлы креслосымен қоштаспақ. Сондай ақ бұл ауданда азаматтар мемлекеттік қызметке қабылдануда конкурсқа да дұрыс өтпеген, кейбір шенеуніктер арнайы курсқа қатыспаған, тағы басқа да тиісті жұмыстар атқарылмаған. Кеңес мүшелері аудан басшысына қарамағындағылардың мемлекеттік қызметке сай лайықты жұмыс атқаруын қатаң қадағалауды ескертті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.